Әзіз достар, Қарақалпақстан телеканалында сіз күткен Ауа-ауа сізге айтып атырмын. Һәм күлкі құмар тамаша көлерге арналған Әзілкеш көрсетуі. Бүгінгі көрсетуімізде яқшы, өзіңіз көріп аласыз. Демек әзір Әзілкеш. Күтіп алын, Юмырбек. Ассалам алейкум. Ассаламу алейкум, тамаша көрлер. Мына майда шүйде ташүшлеріңізді ұмыттырып, ярым сағатлық кепиятыңызды көтеруді мойнымызға алған алда, Әзілкеш көрсетуін не қыламыз? Дұрыс-дұрыс. Бастаймыз. Енді, расында да қазір, мен шаққан-шаққан сөйлеп отырғаным айтып отырғанда, қазір әмі асығыз, арқайын, ой, уақыт жетіп жатыр, бізде арқайымыз деп жүрген адам көрмейсің да. Әмі асығыз, асығып бара жатқан уақыт жетпейді ешкімге да. Әсіресе, осы заманға сай болып, аял қыздарымыз белінесіп кеткен да. Аял қыздарда бұрын әмесі ұзын еді. Қазір әмесі қысқарды аял қыздарда. Аял қыздарда уақыт жетпейді, уақыт қысқарды, көлік қысқарды, шаш қысқарды, туу қысқарды кеңестерде. Кейін жуу қысқарды, еркектер жуатын болды қызын табақ дегендей да. Кейін және қандай өсек айту қысқарды. Себебі өсекті аз көп аялдар емес, еркектер де өсек айтатын болған да. Ол ма қонақ күту қысқарды, әйтеуір дәрі кафе ресторанға қалып кетеді. Тек қана бір нәрсе сіледі ұзын, ол да болса тіл. Себебі бұл тіл ана тілі деп айтылады. Әке тілі деген жоқ, тек қана ана тілі деген бар. Демек біз көрсетуімізді бастаймыз. Демек, Әзілкеш көрсетуі біз бастандырып алдық. Бірден Әзілкеш көрсетуінің уаха хабарларын таныстырып өтсем. Демек, уаха хабарлар. Арал теңізіндегі балықлар әптесіне екі рет душқа түсіп шомылып алады екен. Кеше бір мекемеде жиналыстарды азайту бойынша жиналыс болып өтті. Мектеп колледждердің заң директорлары арасында комиссия күту бойынша тәжірибе алмасу семинары болып өтті. Біреудің телефонын шұқылау бойынша дүниежүзілік жарыста Қарақалпақ жігіттері бірінші орынды иеледі. Себебі шұқыласпақ бұл жерде бұрыннан бар. Микрорайонның көп қабатты жайларында хаттегі сүйіршібұлардың өздері де пешехана құрып ұйықтайды дейді. Қытай алфавитінде 15 мың иероглиф бар екен. Сол үшін олар әліппе байрамды 7-ші класта өткізеді дейді. Жаңалық топсыз футбол ойлап табылды. Нағыз бізге керек футбол екен деп қоямын да мен арасында. Енді мен өзім кеше ойланып отырып, іш піскен уақытта мұғалімдер үшін арнаулы қолданба деп шықтым. Демек, мұғалімдерге арналған қолданба, бірақ сіздер қолданып жүрмін, себебі атын айтып тұр, қолданба деп қойды да. Қолдануға болмайды. Сөздер хақында. Мысалы, жақсы сөз. Саған жәрдем керек пе? Жаман сөз. Бүгін бермесең болмайды. Қауіпті сөз. О, мынан бас көрейік пе? Бұл қауіпті сөз. Өтірік сөз. Мен жиналыстамын, кейін өзім шығамын. Бейшара сөз. Ай, біздер енді бір-екі сом үшін отырып тұрсал. Сендіруші сөз. Нан ұрғай, құдайлығы. Ақ көкірек сөз. Яға өзім төлеймін. Жігітлік сөз. Любойын отвечаю. Ішті жандыратын сөз. Пай, кеше келуім керек еді. Ақырғы сөз. Жүр, үлгіреміз. Қадыры жоқ сөз. Жаным, мұхабатымды саған арнаймын. Бұл қадыры жоқ сөз екен. Өсек сөз. Әй, естідің бе? Май шыққан сөз. Атап айтқанда ұсылар болып есапланады. Енді Әзілкеш көрсетуінде фото әзілдерге нәубет береміз. Демек, фото әзілдер. Бұл 19-шы әсірдің лимузині. Әзірге ең арзан гүлянкі Қытайда екен. Құдалыққа бір машин болып барсақ та бәрі-бір көп келеді. Бұл тойдан шаршап қайтқанлар. Тойдан соң топ тырғатырға кетірген машин. Өзі аяғында зорға тұрса да ішеді. Жатып ішер нән көрек. Аға, абайла, апамның қолында оқылу бар. Яқшы-яқшы болды, енді қайтып ішпеймін. Айнама, тарақ па. Біреуге көр қазсаң, өзің түсесің. Ертеңгі мал базарға таярлық. Әзірше қалтаң жағдай көтереді. Тоқта-тоқта, қатын сен араласпа па, өзім сөйлесемін. Апа, мені мультфильм басынса оятас. Бұл қарекеншілік. Ай, еш тағымас, істей бер. Оу, және комиссия кетір ма? Студенттің квартирасына мималар келді. Су қосылмаған сүт тек осы жерде бар екен. Дыққатларыңыз үшін рахмет.
Ендігі нәубет, мейман менен сәубет деп аталады. Бізде мейман бар, һәм меймандар үшін арналған диван бар. Демек, бүгінгі меймандарымыз, аз көреміз сценарийде не жазылған екен. Бүгінгі меймандарымыз Квен арқалы Ұсы тарауға, Әзіл тарауына кіріп келген, Әзілкеш дем бермес студиясы жігіттері бүгін мейманда. Мархамат, күтіп аламыз, дем бермес жігіттері. Мархамат. Қош келіпсіз. Ал, Азиеті Абыра елімізде той болғай. Аллах, рахмет. Ал. Бармыз, бармыз біздер. Бағдыра, кімге айтып атсыз? Камерасы бар ма? Енді ана телевизордан көріп отырған тамаша көйлер, о, мына жігіттер елі бар екен ғой деп атқан шығар деп. Бұл жігіттер, төрлетеміз. Ал, жігіттер, Әзілкеш көрсетуіне қош келіпсіз. Ал, рахмет. Елі бұл Әзілкеш көрсетуі ме? Енді не? Біздер ауқалың қалай ауылдас дегенге ауылдан асығып шығып отырмыз, қой тұрайық, жүр. Отырмен, чайпай ішіп кетім. Яқшы. Ауқаттайымызды тарты берді ме? Қандай, сорпа ма, құрдақ ма? Яқшы. Енді ал, жігітлер, харманлар. Бар бол. Кейпиятлар, бар мошима, өткен кеткен байрамлар менен. Рахмет, өзіңіз. Кепқан, женгелерін 8 март байрамлар құтылып болсын. Жақылап қалған жоқ па? Нен, сіздер дем бермес студия шығытлері деп атпыз қой, сіздер дем бермес деп шықтыңыз да, бірақ біраз демалып қалдыңыз ба деймен да? Қалай болды деп? Біздер дем бермес бол, демалып қалғамыз жоқ. Мысал, аз басқа тарауларда бәрі дем бермес кесілеп жүрміз? Сонда ма, басқа тарауға өтіп көтім? Мәселі мен педагог, мұғалімшілік тарауында істеп атырмын. Бұл жігітлер айтса реклама қалған деп көтемістер. Театр студияларға сұрау берген оқыта, қалай дүзілді деп сұрау береді ғой. Енді сілерге да, театр студияңыз қалай тоқтап қалды? Тоқтаған жоқ қой, істеп атырмыз, бірақ... Ешімі көрсетпейміз. Көрсетпейміз. Мақса, құда қалесе, Бақадыр ағаларымен, Манас жорамысымен ойласым, неғу атыс, азен, әр бір неде бір пауза болып тұрады. Әрбір тарауда, әрбір жұмыста. Әзіше біздерде азмаз пауза болып тұрды. Қысма өсім болып тұрды, да? Ауа, қысма өсім болып тұрды. Құсы құстан аман шығып асақ, ниетлер бар. Құда қалсы, амал құса таза роликлер істеу, кинолар. Құда қалсы. Енді бұл сілердің бас құралып, дем бермес деп жиналуыңызға не себеп болды бірінші? Дем бермес деп жиналуыңызға себеп болған студентлік алтын дәуір дейді ғой. Студентлік алтын дәуірді бір-біріміз тауып, табыстық. Мәселе, мен 2001 жылы, 2001 жылы оқып бітірдім, я? Ауа, ауа. Бітгеріңіз қой, бұлдық қой. Сонда нешін жылылар кірген боламын? 97 ме, 98. Не, ауа. 97, ауа. Сол, 20-шы асырдың аяқларында... Өткен асырдың? Өткен асырдың аяқларында оқыға кірсек, сол, 21-шы асырдың басларында 2001 жылылар бітгердік. Сол оқылары, осы жүгітлерімен, біздер Туран Әжінез атында, Нөксі мемлекетлік педагогикалық институтында оқыдық. Туран командасы бар еді. Қонақларым, зиреклер. Сол Квенге қатынасып... Енді Бақадырасыз сөйтіп тұрыңда, келін кеуде бар ғой, сағат шарып. Сіз күйе бала сөйтіп тұрың, келін сіз дауым едің дейді ғой. Сонда келген жерінен сізде дауым еті қасып ба? Енді дауым еті деп, сол Бақадырағаң біздер баяғы кішкентай уақытымызда Квенде ойнағаларын көріп, ол кезде 12 канал деген жоқ қой. Қадымғы телевизор өзіміз, Нөксі көреміз кеште. Кеште көріп отырып, сол қызығатын ек, қайты ойнайды екен деп ұсылар, бір ойнағаларына хауыз етіп, мектеплерде ойнайтын ек. Бұларым сол жақсы хауыз етсін деп, біздер сол телевизордан көріп отқан шығар деп, жақсылап ойнайтын ек. Соң менен сол айтып, қызығушылық бенін институтқа тапсырдық. Онымен кесек, Квендеген факультет жоғы келді. Институтта ма? Ауа, кенен басқа факультетке тапсырып, айтып... Бақадыраған таптық қой сөйірден? Сөй Туран командасында ойнап жүріп, сөй шаққан-шаққан жігітлерді тауып, бұлар дене тәрбиесі факультетінде оқыды. Өзім, өзім, палуан жігітлер. Ауқатшы бойынша бірінші орында әмеші. Орын ешімге бермеке атырып, суаққа дейін. Бұл бірінші орын деген еш кәп, бірінші, екінші, үшінші орын бермей жүрмей жүрмей жүрмей. Қасында екі орным сүймей қалама дейін бар. Сөй жігіт, үш жігіт, төрт жігіт саламат деген әмеші орамыз бар. Сөй төрт жігіт бірігіп... Саламат қайда ол? Саламат енді әзір... Саламат жетті, аман есен. Өзінің сүйген кәсібі бар, сол кәсіп бойынша жұмыс істеп атырыпты. Сонда сол төрт жігіт ойласып, бір театр студия ашайық біздер. Атын дем бермес деп қояйық, дем бермес деген бір Қарақалпақ халқының жақсы бір
қосығы бар. Соған әм бір мәнсен бар, бір ден бермеске. А, жаңа затты енді кемтарлық қылып айтпай тұрсыз, бағдар. Алып тұрсам, сол музыка факультетінің. А, мен сол Пединститутта музыка факультетін бітірдім. А, сода ден бермес команданың аты еді, а? Негізінде, а, мақсат сен дұрыс таптың. Сол айтқыңыз келмейді да, қара. Музыка факультетінде факультеттер арасында квен болатын. А, соқлары мен ұстазым аяп берген алланып, біздер таярлайтын едік музыка мұғаліміміз. А, а, а. Сонда музыка факультетінде енді әр кім мысалы тарих жүгіргіртік деп шықты Азат Айтманбетов. Уақаға болып шықты. А, Қарақалпақ тілде Қуанышлар жүгіргіртік деп шықты. Тарих Уақаға деп шықты. Әр команда өзінің атын қою керек факультет. Фамилия шарт емес, бірақ ат қойсаң болды. Ат қою керек. Біздер енді музыка факультеті болғаннан кейін ден бермес деген. Наман атына қоя ғой. Соған қойып ден бермес деп шығардық ең бірінші. Музыка факультетінен шықты. Содан келіп, басланған содан болды. Содан келіп шықты, басланған. Әжейіп. Енді со, Туран, КВН командасында бір бол. КВН де қызықлар болады қой, енді көп қызықлар аққында. Бол бұткен бір, еске алып деймен да бір. Қандай қызықлы уақиялар деген ғой бірден? Енді қызық деп бір қызық болды. Біздер әсіресе мына Манас екеуміздің арамызда болды. Енді басқаларға қызық па, қызық емес пе білмедік. Ташкентке бірінші мәрте. Ташкентке бірінші мәрте жарысқа бардық. Ал жаспасам 2005 жыл, иә. 2005 жылы Ташкентке жарысқа барып, сол уақытта біздерді бір 15 этажлық гостиницаға жатқызды. Туран командасын. Ауа. Бұл Қарабақстан деген Қарабақша айту керек та? Мейманханаға жатқызды, 15 этажлық. Ол уақытта біздер енді ауылдан келген балалар сол уақытта 2004-те кірдік біздер Манас екеуміз оқуға. 2005-те Ташкентте жүрміз. Лифт дегенді көріппіз бе? Бірінші этаждан, екінші этаж, бірінші этаждан сол ақырына дейін лифтпен екеуміз түспей жүре бердік, жүре бердік. Мінетін адам болса оларды мінгіздік, түсірдік. Ақыры құлласы сол мейманхананың лифтін бұздық біздер. Істемей қалды, қапсы ашылмай қалды. Сөйтіп еміліп қапсын ашып, епелеп шығып тым тырс. Немістен шықпай жаттық қой. Сол бізге үлкен бірақ қызық болды расы. А, енді айтқаныңыз жақсы болды. Бізге өткен көрсетуде бір хат келіп еді, соны бір оқып не алсам да. Құрметті азық кеш көрсетуі, мына өзіміздің пайтақтымызда 9 этажлы, Пушкин көшесінде 9 этажлы жайдың лифті бұзылып қалды деді. Кім бұзып кеткенін білмейсіз бе деді. Сіздерге дәрек жоқ па? Енді аз көріп отқан болса ашуланбаңыз. Біз Ташкентте бұзып едік қой деп отыр. Ташкент. Ауылдың мейманханасында емессіз, иә? Жақсы. Және қандай қызықтар? Бір енді ерте бахарда бардық та бір. Сөйтіп со жаңағы өзбекше сөйлеймін деп таңғы Қарабақшаны бірден аудармалап сөйлей беретін еді, бір жамбылша жатып тұрған екен. Сөйтіп оны хандалек дейді ғой енді. Бұл соны Ямбылша нешісі болды. Ерфамер деген. Сен менің айттың ғой, мен сенің айтайын. Манастыкан бар ондай, бұның тілі, в общем, жалпақ тілді аударды. Магазиннен шықтық біздер. Сыртта қаған балалар қызлар келатыр, бірақта мына магазиннен шықтық. Қызлар, егітлер дейді. Ішкерде машқара нәрселер бар екен, келіңдер, алыңдар дейді. Құлақ сол жерде әмі күлкі болды. Енді КВН деп атыпсыз ғой, жаңа сіздер айттыңыз ғой, мына кішкене тайымыздан көріп өстік, Бахадыр ағаларың ойнағанын деп. Сіздер дәру өзіне жетіп үлкейіп алғансыз ғой. Бахадыр аға, сіз сол тұрсында қалып қойдыңыз ба деймін? Енді мен тұрақты жігітпін да мына. Тұрақсыз болғаннан кейін денде өсіп кетті. А сол расында да сол КВН-де Туран командасы шыққан уақытта Азат Айтманбетовпен Ашыл дастарханды алып баратын едік көрсетіп. Азат Айтманбетовпен екеуміз бір индийский кинолардан үзінді қоя беретін едіңіз да? Ауа дұрыс, енді сол уақытлары сол 20-шы әсірдің уақытлары. Ауа. Әмі индийский жақсы көретін еді. Өткен әсірде ме? Өткен әсірде ме? Әмі индийский киноны жақсы көретін еді. Өздеріміздің сол бала кезімізден бастап сол кішкентайымыздан сол танцор дискомен үлкейдік арасында айтқанда. Үлкеймін деген сол танцор. Үлкеймін деген сол танцор. Сол біздердің кемпір қарларымыз сол танцор дискомен танысып бақытты болып біздер туған ғой. Содан кейін біздер мысалы индийский сұлақлар жақын еді ме? Әмі бір индийский кино десе бұрын сол 20-шы әсірдің уақытларында өткен әсірде. Сынып қалған шығар мен мысалы сол уақытлар сол КВН-де де енді уақытлар бұндай ровожланып шығып шығу сол индийский кино, индийский қосық десе әмі соған бір ет бетінен тастайтын еді ғой. Қазіргідей пысай қайда десең ол кезде. Мақсаты хабарыңыз бар ма жоқ па? Бар ғой. Үндістандағылар, Үндістандағылар. Біздің мына Бахадыр ағаның ұстазды Үндістандағылар айтады екен. Бахадыр Раджкапурдың Қарақалпақтағы мұрындық баласы деп айтады екен. Үндістанда. Өзің хабар бар ма Бахадыр? Өзім хабар бар. Үндістанда. Өзінің хабар жоқ. Қазір сондай ғой, мұрындық атаң хабар болса болады, балаң хабар болса емес. Кемпір қарлар келсе де сәлем жібереді қазір.
Енді жаңа айтып отырсыз ғой, КВН-де со индийский кинодан үзінділер деп. Бағдара, со атқарған қосықтарыңыздан бір қосық айтып бере аласыз ба? Я айтып беремін ау. Құр айта бергенім индийский қосты, бір құрдан құр айта берсем, мысалы, өзіміздің қарақалпақша қостық инструментсіз айтсаң жараса береді де. А индийский қосты инструментсіз айтқан қолайсыз ғой да. Не, аспап, саз аспап керек. Яқшы, онда мен әзір мына Йош коммерциялық бағдарламасынан бір со шертетігім бір саз аспап сұрап келемін. Аз ғана бір күттей, өзара сөйлесіп тұрмын. Тайырлан, енді сұрауларға да қойып. Аз мен мына Йош коммерциялық бағдарламасына барып келемін. Қолып алдым ба десем, тоғымын. Көп сөйлейді екен бірақ. Сергеп болған. Бұл енді Йош коммерциялық бағдарламасына барсам, хәмес инструменттерін алып кетіп қойған ғой. Өткен көрсетуде шыраз келіп еді. Екі гитара алып келді, бірін ұмытып кеткен ғой. Ой, шыраз болады ғой, иә? Болады. Жатырқамай ішпе айтып. Шыраздың гитараларын шерсек. Демек, қазір кеш көрсетуінде мейманда дем бермес студия жігіттері Бахадыр Дәулетниязов атқарғанда хинд киносынан бір үзінді. Енді жаңа біздің тәңір оғыр ақын Радж Капурдың мұрындық баласына теңеген екен. Бір куплет айтып бере қояйын онда Радж Капурдан. Бірақ енді әзір заказ музыка 3000 сом деп әмбе жерде жазып қойдым мақсат. Оны не ғой? 500 сом бар екен қалтамда. Азмас қоссар 1,5 қолға тең. Бір куплет айта ғой 500 сомға айт. Бола ма? Яс. Заказ музыка 3000 сом, бір куплет 500 сом. Бизнес. मेरा जूता है जापानी पगलून हिंदुस्तानी सर पे लाएगू फिर उसी फिर पीतल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी पगलून हिंदुस्तानी सर पे लाएगू फिर उसी फिर पीतल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी қазинесі, оны берер бір бендесі, тойға келген мейманның бәршесі құтлы болсын тойларыңыз. Бес сом болдым ба? Тәуіраққа түстің бізге екеуіміз ама айтты қал. Азат Айтмамбетов, Метхун Чакрабартиді өз көзімен көрді да Ташкентке барып. Рас па өтірік пе, бірақ сөйтіп айтты. Рас, мен өзім куәсі болдым. Екеуінің көріскеннің куәсі болдың ба, Азаттың айтқанының куәсі болдың ба? Азаттың айтқанынан куәсі болдым, сөйтіп айтқанда да қайтып сипатлап бер десем, сол үйіне барған уақытта жаңа телефонлардан нелерден көрсетті бірақ. Өзі Азат индийский десе болды өзі. Телефоннан көрсетті дейді да, бұрылар телевизордан көрсетті деп айтатын еді. Телефоннан көрсетті. Енді ол. Заман өзгеріп отырады. Енді сіз өзіңіз Радж Капурды көрдіңіз бе? Өз көзіңізбенен. Мен иә, иә. Ол телевизордан өз көзіңізбен. Иә, телевизордан. Өз көзіңізбен көрдіңіз. Болды ғой, өз көзіңмен телевизорда көрген болсаң. Онда хақым бар екен. Енді жігіттер сізге сұрамын, КВН деп атсыз ғой, Туран КВН командасында ойланып барыңыз. Әзілдерді қалай алып шығатын едіңіз, нелерге тикарланып бір әзілді қалай ойлап табатын едіңіз дегендей да. Қайсы тараптарына әтібар беретін едіңіз күлдірген уақытта? Енді сол уақытта Туран театр студиясы бар еді педеншіта. Ұстазларымыз, әлбетте ұстазларымыздың жәрдемі көп. Бәуіддин Баймұрзаев ағамыз, ұстазымыз. Главный режиссер, бас режиссер. Аяпберген Алланов, Пердіғали Давилов. Сол ұстазларымызбен бірге команда жиналып отырған алда соқтағы әзіргі машағат, әзіргі қандай нелер бар. Машқалалар бар, соны бір қызықлы қылып қалай жеткізіп бере аламыз. Деп сол ойласып, ортаға идеяны тастап, содан бір туылатын еді әйтеуір. Ортаға тастай берсін туылады өзі. Ортаға тастай берсін туылады. Жиналады. Жиналып. Енді қайсы тараптарына көбірек ұтыбар бересіз деген ғой, бір күлдірген уақытта. Енді күлдірген уақытта да күлкінің ана әзір. Әзір енді бұрынғы күлкілер. Бағдар, сол күлкінің қайсы тарапына ұтыбар бересіз, соны асықпай айтым да, мен бір кісі жазып алайын деген ғой, өзіме керек болды. Күлкі деп енді бұрынғы күлкілер бәрібір жақсы еді. Қазір күлкілер расын айтқанда мақсаттым жеңілен болып бара жатыпты. Орсаң кафелерім көбейіп бара жатыпты. Күлкі деген қайтып жазылады? К күлкі, яқшы. Айта берем, айта берем. Орсаң кафелер көп, әйтеуір затларды айтып, күлдіре беретін болып бара жатыр адамдар. Бұрын күлкілер енді өз алдына еді. Болды. Бағдыра, болды. Мен ең керек, ең басы өзіме керексің жазып алдым. Рахмет, ұсынмен әз тамаша көрлер. Әзір кеш көрсету өз жұмағына жетті. Дықатланшы рахмет, көріскенше сау саламат болын. Деп айтуға елі 10 минут уақыт бар екен. Отыра бек бек. Тұрғым түскеп тұрған жоқ, соған айран қалып. Әзілі ғой. Енді естіп отырмыз бізде Туран КВН командасынан шыққан сол дем бермес студиясы жігіттері. Енді жігіттер, бұл әзіл кеш көрсету болғаннан кейін әзіл айту шарт емес. Көрсетіп беру керек бірақ та.
бір-бір хазіл болса, қалай бар, бір анекдот па, бір, я бір рөл ойнап бересіз бе, бірге үшеуіңіз? Мен айтып тек естушіге кіремін де. Манас, яқсы саған сұрау да, Манас деген қырғыздың батырының аты да, неге Алпамыс я мыса бір Горықлы мес я деп қояды. Яқ, неге Алпамыс я Едіге мес, неге Манас? Енді со негіз қырғыздың батыры деп жүрсіз, олам қалпақтың батыры ма дедім да. Соң қарағанда ма? Ала. Енді деп қарап тұрмын, Манас бір ілімменен шұғылданған адам, бір шашлар түсіп бастайды ғой астын. Я сіз я ілімменен шұғылданбайсыз, я құрдасам айтып жүрді, жаман емес. Неге шаш түсіп қалды деймін да? Со ойлана берген тіге ғой негізі. Көп ойланады. Көп ойланамын да. Не қанда ойланасыз? Енді осы шаш неге түсіп отқан екен деп ойландым мында. Ойлана береді. Я мақсат. Мен мына қалды, ол не ойланады деймін да? Не ойланады деген еді. Мақсат бұл келешегі химия қой, химия бітірді да. Менім айттым бір нәдіра шаш. Тәжірибемен осы шашынан басталған ба деймін да. Басы лаборатория ғой бұл. Ұлыма оқлаудан сынап көріп жатыр. Беген бе деген емес. Құлас енді жігіттер, сіздерім бұл көрсетуге жүдә бір жат емессіз. Көрсету әзілкеш, сіздерім әзілкеш. Сол үшін да әзілкеш көрсетуін және де жақсылау үшін кімде қандай ұсыныстар бар, бір пікірлер айтсаңыз қалай болады деген ғой. О, айтамыз. Мынандай әзілкеш мынандай қылу керек та, бас бетінен бастағаннан кейін бәрін ұлма ана. Иә, жігіттер, жігіттер, жігіттер. Яқ, дым түсініксіз болады. Бір мінеп пікір айтын да, мына сіз айтыңыз. Анық айтамын. Жаңа айтқанымды айтайын ба? Мынандай қылайық та, мынандай қылайық. Не қылайық та, мынандай қылайық. Ой, рахмет, рахмет, рахмет. Сондай қылайық та. Сол үшін өзің ал. Мақсат өзің тапсың, өзің бірге кетіп. Яқсы. Енді бір әзіл ойын ойнаймыз, сұрау жауап. Сұрау жауап. КВН-дегідей әзіл сұрау жауап болады. Диққат сұрау. Мен дұрыс жауап деген болмайды ғой, білесіз ғой. Әзіл жауап болса болды. Бас түгістіруді тоқтату үшін не қылу керек? Басты алып тастау керек, басу. Бас түгістірмеу керек пе деймін мен. Бірінші бас түгістірмеу керек, е? Дұрыс, басты дұрыс па? Енді бас істегенде түгістірмейді ғой, алып тастаған. Яқсы, екінші сұрау, аюлар қыста ұйқылайды, ал ақ аюлар қашан ұйқылайды? Біреу ұйқылатып кетсе ұйқылайды солар. Аңшылар барса ұйқылайды. Енді сіздердің мына дене тәрбиесі факультетін бітіргеніңізді көрініп тұр ма, денелі сіздерге байланысты сұрауда азу үшін қандай ауқатларды көбірек жеу керек? Азу керек деген ауқатларды көбірек жеу керек шығар, иә, жазып қояйық. Ролтон. Ролтон. Қайды мен өзім семіз болмағаннан кейін білмеймін. Мағана бойынша білмейді өзім семіз. Кейінгі сұрау, су не үшін ызғар болады? Су құйып кеткен төбесінен біреу. Содан болмаса ол қайда? Онда құрғақ су ма еді? Құрғақ су ма? Ызғар жерде қалып қойған десең, иә. Мен бір сан жасырамын, сіздерге жеті имканият беремін да. Жеті имканият беремін, одан кейін сол санның қайсысы, сол жеті имканияттың ішінде қайсы сан екенін табуымыз керек сіздер. Ондай сауат болатын болғанда біздер математикада оқымаймыз. Дене тәрбиесінде оқыдық қой. Бір сынап көрейік енді. Өзіңе жауап бердік. Бір сынап көрейік, иә. Онда бірінші. Мен бір санды ойладым. Ол сан 0 мен 100-дің ортасында да. А, қандай сан? 86. 7 қанатта? 86. 86-дан кішкентай. 78. Одан кішкентай. 68. 68-ден кішкентай. Ешім қанат тұрып кетті. 53. Одан кішкентай. 5 қанат кетті, иә? 40. Одан үлкен? 50. Одан кішкентай. Сен ұмканиятыңыз таусылды ғой. 55. Ұмканиятыңыз таусылды та? 56. 57 ме екен? 42 деген сан еді ғой. 42 деген, 42 сан еді ол. Бұл жігіттер мен түсіндім. Әзірге жігіттер көп санаса бермейді. Соң үшін көп санаспайтын болғаннан кейін. Содан кейін үндемей отырсыз да. Ең жақын болып тұр десе. Ең жақын деген бар еді ғой. Яқшы. Енді мына сан туралы дегеннен келіп шығады ғой. Сіздерге сан жетіспей қалды, сан тиіспей қалды дегендей бұл ойында да. Мына бір көшелерді көресің ғой, Шымбай гүзары номері белгісіз жай дейді да, без номері жай дейді да. Мен айтамын, байбол бұларға да сан жетіспей қалған ұқсайды ау. Сол санлар таусылып қала ма деймін да, көшеге сан қойып жатқан уақытта. Енді
hazil kesh deb atmiz, KVN tarafından Dembelme studiyası deb. Bir hazil anekdot bolsa, kimden qanday anekdot tinglaymiz? Bahadır men Tangır iki anekdot aytat, men tinglap oturatın edim de, burundan sol. Tinglap bulup bulam ülken. Tangır aytsam ba? Sonuçta ortasında oturdun ba demen, iki tarafta iyi qoyan. Yen kişi yakında 1 oktyabr ustazlar günün bayramladık. Mektep tural bir anekdot bar endi. Papası balasın 1 klassqa farib atqan go. Balam bugünden başlap mektepke barasan, mektep degen jaqsı joralar arttırasan, dostlar arttırasan, tek abetke deyim oqıysan, abette kelesen de dostlarımın köşeke çıkıp oynay beresen degen marafatın berip balasın jibergen, balası ketken oquğa. Tüstün kin balası jılap kep turdu deyit. Papa, papa, menni aldadın, sen tek abetke deyim oqıysan degen go, 11 yıl oqıyt kemis go deyip jılap kep turdu. Albette bunun bir hazır neki istedik bütün hazır geç kurtuğu bugün mimarlarımız Turan Kıven komandasından çıkan çiftler hazır geç Dembelmez stüdyası çiftler. Yani çiftler Dembelmez step koyandan gelin yanda arasında demap demalıp devam etti gude bolat mı çıkar biz kalamız halka stüdyada çıkanımızdan faydalanıp bir yendiği konsert ya mesela hazır numaralarımız kaşan çıkardı sol hakkında bir kıttay. Sırlarının bir şeyinden tüyünçüktüm, şeyini yazdırıp aytıp koyasıp ba degen go. Belgisiz deyip aytıp koyasıp. Da halese bırak. Endi oyumuzda bar, jigitlerime oylasıp körüp atırmız. Keşede oylastık. Keşede oylastık. Ja teatrıma oylastık. Kuda halese niyet bar. Niyet bar. Aldıktan kalkımızga sol özümüzdün nağız Karagalpak jalpak tilinde bir Karagalpakça hazırladım. Karagalpakça hazırladım. Kuda halese niyetimiz bar. Bala bala. Yine so kegen vaqta quus uydun quruşuq ba dep bir azgana bir gazetimiz bar edi hazil da endi içinde anekdotlar bar degende xulasa so madra bu sizge o sizlerge özünüz tarqatıp qoyasız joyt qoymasın üyine bargandan keyin beresiz degende da ya anekdot Yemirbekten hazil kesh körsötünü esel so hazil kesh körsötü arqalı tomoshabinlarga bir bir tilekler bolsa madra hazil kesh körsötün İş kaldırmayı korku yatırmız, özümüz. Yaşşı, rast sonra da, kişiye sonra, kişiye kursu şıra çıktı, odan aldın, kim çıktı yaşşı? Odan aldım ben. Açış kursu. Kuşluk değil, aldaydı o yedi bizi. Ya bile bile bize hiç kafam ispisiyim, kanal koyu atırdı. O ne kanal koyu atırdı? Resmen ballarımızdan jaksı görürüz. Jumsalarımızdan tasqan tabıslar tilaymız. Aa, şu Karagalpakstan televizyonnesine öz minnet Жасы күн тілегін бір толықтырасыз ба? Жасы күн тілегіне қосыламыз. Сізге зор денсаулық тілейміз. Мен бір не бір айтып берейін бе? Қатты қызықтырып жүрген. Аға, сор. Мына нан ілгенше шығарсам, сым екен ғой. Е, бердегі ме? Аға, ілгенше, аға, сымнан істеп қойып саған. Рахмет. А, Мұрат аға істеп берді. Болады. Сен толықтыра ғой. Тіл байлығы күшті. Соны ойлаймыз. Ұстазымыз Бахадырға жақсы тілек айтты. Осы Қарапақстан телевидениесіне сіздің хазілкеш көрсетуіңізге ұрауажылар тілейміз. Той бола берсін. Ben toy salatını bildirip koydum. Usulmen bugünkü konsertimizde yürümek üzere sayımız. Dikkatlanışına rahmet. Sağ olun.